Петропавлдағы әскери институттың курсанты Мадияр Жумағолов жекпе-жектен өткен ел чемпионатында бірінші орынды жеңіп алды. 300-ге жуық спортшы бақсынаған сайы Сақпанның 27-сі мен Наурыздың үш аралығында Алматыда ұйымдастырылған болатын. Облыс намысын 5 солтүстік қазақстандық қорғады, оның үшеуі үздік нәтиже көрсетті. Толығырақ әріптесім Маржан Қасымбек тарқатсын. Сабақтан кейін курсанттардың басым бөлігі осы залға жиналады екен. Олардың бірі еркін күреспен, екіншісі жекпе-жекпен айналысады. Жігіттер жаттығуды бастамас бұрын ең алдымен белсене қимылдап денелерін қыздырып алады. Хорошо. Спортшы жігіттер жарыстарға да жиі қатысып, жүлделі орындарды еленіп жүр. Соңғы Сақпанның 27-сі мен Наурыздың үш аралығында Талдықорған қаласында ұйымдастырылған. Онда 4-ші курс курсанты Мадияр Жумағұлов жекпе-жектен өткен ел чемпионатында бағын сынапты. 60 келі салмақ дәрежесінде 4-1-дей кездесу өткізген. Қарсыластарының екеуін техникалық нокаут арқылы уақытынан бұрын жеңсе, қалған екеуін ұпай сандары бойынша ұтыпты. Осылайша 21 жастағы жігіт қанжығасын бірінші орынмен майлап, өңір намысын абыроймен қорғап қайтқан. Қазақстан чемпионатына 3-4 ай көлемінде дайындалдық. Көптеген жаттығулар, көптеген спаррингтер өткіздік. Жарысқа толықтай дайын болып бардық. Сол себепті осындай жақсы нәтиже көрсеттік деп ойлаймын. Үшеуі басқа облыс спортшыларынан болды. Төртіншісі жаңағы өзімнің бір институтта оқитын жолдасым. Жолдасыммен ақтық мәреде кездестік. Мадиярдың соңғы қарсыласы Бақтияр Мұратбек болыпты. Ол әскери институттың 3-ші курсында білім алады. Бұл спортшы да 3 кездесуін сәтті аяқтаған. Алайда соңғысында Мадиярға есе жіберген. Жолдасыма жеңілгенме еш өкінбеймін, дейді курсант. Осы институтқа түсер алдында Қазақстан чемпионатында 3-ші орын алған едім. Содан кейін өз-өзіме бір цель қойып, мақсат қойып, әскери институтқа түсіп, осында жалғастырып, үлкен-үлкен белестерге жетуге мақсатым болды. Қазақстан чемпионаты болғасын, бүкіл спортшылар өте жақсы дайындалды. Бәрінің дайындығы өте жоғарғы дәрежеде болды. Жалпы 18 бен 21 жас аралығындағы спортшылар арасында ұйымдастырылған сайысқа елдің түкпір-түкпірінен жиналған 300-ге жуық адам қатысқан. Оның бесеуі Петропавлдағы әскери институттың курсанттары. Мадияр мен Бақтиярдан бөлек Ерден Нұрланұлы да жүлдегерлер қатарынан көрінді. Ол 80 келі салмақ дәрежесінде 2-ші орын иеленді. Темірдей тәртіпке үйренген жігіттер жекпе-жек, еркін күрестен бөлек спорттың басқа да түрлерімен белсенді айналысады екен. 19-ші спартакиада жоспарына сәйкес бізде қысқы президенттік көп сайыс, гір көтеру, жекпе-жек, әскери қолданбалы ойындарының жарыстары, регби 7 жарысы кіреді спартакиадаға, және де штаттық қарудан ату. Осы спорт түрлерімен айналысады. Бұл енді әртүрлі ол қолданбалы әскери спорттың бір түрі, ол ертеңгі өздерінің қызметте борышын орындайтын қызметінде қажет. Айта кеткен жөн, ел чемпион атанған Мадияр Жумағұлов енді Өзбекстанның Ташкент қаласында ұйымдастырылатын әлем чемпионатына қатысады. Байрақты дода мамырда өткізілмек. Маржан Қасымбек, Қазбек Ырықбаев, муниципалдық телеарна.